Демалыс күндері Петропавлда мектеп оқушылары арасында грек-рим күресінен облыстық турнир өтті. Тұңғыш президент күніне арналған байрақты додаға өңіріміздің 80-ге жуық жас боз кілем шебері қатысты. 11 салмақ дәрежесінде белдескен палуандар көрермендерге қызықты күрес бәсекесін ұсынды. Әріптесім Байболат Култанов баяндайды. Еліміздің тұңғыш президенті күніне арналған жарыс екі бірдей боз кілем үстінде өтті. Мұндағы жас палуандар жеңіс үшін барларын салып, көрермендерге қызықты сайыс ұйымдастырды. Әсіресе 32 келіде белдескен жасөспірімдердің өнері жиналғандарды тәнті етті. 13 жастағы жамбылдық пен өзімен қатарлас петропавлдық спортшы грек-рим күресінің түрлі әдіс тәсілін ортаға салды. Нәтижесінде оңтайлы сәтін босқа жібермеген көкжидедегі Әділбек жеңіске жетті. Мен бірінші сватқада бір 100 баласымен күрестім. Мен оған качерга істедім, сосын прогиб істедім. Сонымен 8-ден нөлмен жығып кеттім. Жалпы шараға өңір аудандары мен Петропавл қаласынан 80-ге жоқ жас палуан қатысты. 12-13 және 14-15 жастағы спортшылар 11 салмақ дәрежесінде күш сынасты. Осы мереке қарсаңында грек-рим күресінен жарыс ұйымдастыру жылдағы дәстүрге айналған. Грек-рим күресінен ұйымдастырылған жарыс арқылы біз жас палуандардың шама шарттарын анықтаймыз. Осылайша оларды республикалық халықаралық бәсекелерге іріктеуге болады. Қатысушылардың арасында жас та болса жеңімпаз атанғандар бар. Шара соңында жеңіс тұғырынан көрінген спортшылар медаль, кубок және мақтау қағаздармен марапатталды. Байболат Култанов, Дмитрий Жолдышев, муниципалдық телеарна.